Мамандар алдағы жаз мезгілі былтырмен салыстырғанда ыстық әрі құрғақ болатын болжап отыр. Республика бойынша ауа температурасы шамамен плюс 25, сондай-ақ оңтүстік шығыс батыс аймақтарда плюс 30 градустан жоғарылауы мүмкін. Яғни бұл өрттің болуын ықтималдығын арттырады деген сөз. Алдын алу үшін не істеу керек, нені білген жөн, әріптесіміз айтсын. Өткен аптада Қазақстанның солтүстігінде және Ресейдің шекаралас аймақтарында болған өрттің түтіні ел ордаға дейін жетті. Ал табиғи өрттерге қарсы дайындық шаралары талапқа сай болмай отыр. Қазірдің өзінде кейбір өңірлерде күрделі жағдай қалыптасып отыр. Өрттің алдын алу жұмыстары тиісті деңгейде атқарылмауынан кейінгі айдың өзінде бірнеше оқиға тіркелді. Бұл бірінші кезекте өрт қауіпсіздігіне жауапты органдар, төтенше жағдайлар қызметкерлері мен әкімдіктердің жұмысындағы кемшілік. Осылай деген үкімет басшысы өрт қаупі басым аймақтарда төтенше жағдайлардың алдын алуға баса көңіл бөлуді тапсырды. Жыл басынан бері аймақтарда 122 орман өрті болып, 19 мың гектар аумақ жанып кеткен. Жақын маңдағы тұрғындар зардап шегуде. Жуырда Петропавл маңында 9 үй отқа оранды. Күштер мен құралдар уақытылы пайдаланудың арқасында өрттің басқа объектілерге таралуына жол берілмеді. Нәтижесінде 25 үй аман қалды. 40 адам эвакуацияланды. Өрттөлөнүн турган жана көрші үйлерден 40 газ баллоны жылдам шығарылды. Быйыл қауіпті кезең басталғалы 2 рет дала өрті тіркелді. Олардың жалпы ауданы 2500 гектарды құрады. Қабылданып жатқан шаруаларға қарамастан, қазір өңірлердің орман шаруашылығы мекемелерін толық әзірлігі туралы айта алмаймыз. Жалпы автоцистерналармен, өрт станцияларымен, мұнаралармен, сорғылармен жарақтандыру деңгейі жеткіліксіз болып отыр. Бұдан басқа орман мекемелеріндегі қолда бар техникасы 55%-ның пайдалану ресурсы тозған болып себебінен табиғи өрттер жоюға дайын емес. Төтеншеліктер кейбір өңірлерде табиғатты қорғау және орман мекемелердің жабдықталуы 50%-дан аспайтынын айтты. Сондай-ақ табиғи өрттер 50% жағдайда адами фактордан болады. Сол себепті тұрғындар арасында қауіпсіздік ережелерін сақтау жөнінде кең ауқымды түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет. Табиғатты қорғау мекемелерінің материалдық техникалық қамтамасыз етуге 8,2 миллиард теңге бөлінді. Бұл жарақтандыруды нормативтен 77%-ға дейін жеткізуге және 2027 жылға қарай 100%-ға дейін арттыруға мүмкіндік береді. Бұдан басқа ағымдағы жылдың 1 шілдесінен бастап орман қорғау мекемелері қызметкерлерінің жалақысы 100%-ға артады. Премьер-министр өрт қаупі жоғары жерлерде қосымша бақылау бекеттерін қоюды тапсырды. Мәселен, Бурабай ұлттық табиғи паркінің аумағында қолданылатын смарт-жүйенің арқасында былтыр өрт оқиғалары айтарлықтай азайған. Сол себепті табиғи өрттерді ерте анықтау жүйелерін белсенді енгізу көзделіп отыр. Рухани Асқар, Ербол Дайыров, Жандос Битабаров, хабар 24.